Каспий теңізінің Қазақстан секторындағы Абай блогында үлестіру жұмыстарымен Үндістан елі айналысу мүмкін. Бүгін екі ел арасындағы үкімет аралық отырыс барысында Қазақстан тарапы осындай ұсыныс білдірді. Үндістан бұл мәселені жан-жақты қарастыруға уәде етті. Мұнымен қоса үндістер қазақ жеріндегі көмірсутек шикізатын барлау мен өндіруге мүдделі екендіктерін жеткізді. Бүгінде аталмыш елдің Видекс компаниясы Қазмұнайгазбен бірлесіп Сәтбаев барлау блогында жұмыс істеуде. Мұнда сейсмобарлау жұмыстары инженерлік-геологиялық зерттеу жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек комиссияның жұмысы барысында қазақстандық көгілдір отынды Үндістанға тасымалдау жолдары талқыланды. Қазіргі таңда біздің мемлекетіміздің Индия менен арасындағы экономика саласындағы товарооборот жақсы күйде 670 миллион доллар құрайды. Бірақ та оған қарамастан осы Индияның экономиканың үлесіне қарасаңыз, ол әлдеқайда жеткіліксіз. Сондықтан бүгін осы министрдің орынбасарымен осы товар оборотты өсіру қалай өсіртетінімізді соны талқыладық. Біз Қазақстанға жаңартылған энергия көздері, сондай атом энергиясын бейбіт пайдалану саласында ынтымақтастықты ұсындық. Соның ішінде қазақстандық табиғи уранды Үндістанға тасымалдауды кеңейтуге және Үндістан реакторларын Қазақстан шығаратын ядролық жанар жағармай компоненттермен қамтамасыз етуге қызығушылық танытамыз.